Жаңа Еуразиялық логистикалық инфрақұрылымды дамыту маңызды басымдықтың бірі. Елбасы жолдауында көрсетілген көлік және транзит әлеуетін толық ашу тапсырмасына сәйкес Қызылорда мен өзге облыстар арасында жаңадан әуе бағыттар ашылды. Өткен жылы 197 мыңнан астам жолаушы тасымалдаған Қорқыт Ата әуежайы енді бұл көрсеткішті еселеп арттыруды жоспарлап отыр. Бұған дейін қызылордалықтар тек Алматы, Астана және Қарағандымен ғана әуе байланысын орнатқан еді. Ағымдағы жылдың ақпанынан бері Атырау мен Ақтауға жаңа екі бағыт ашылды. Мемлекет басшысының жолдауында айтылған жолаушыларды әуе көлігімен тасымалдауды 4 есеге арттыру міндетін орындау негізінде енді халықаралық әуе қатынасы қалыптасады. Үстіміздегі 2017 жылдың 1 шілдесінен бастап жиілігі аптасына 4 рет орындалады, тұрақты түрде Қызылорда Мәскеу қаласына рейс ашылады деген күтуіміз бар. Ұшу қону жолақтары жаңғыртылған сырдың бас қақпасы бүгінде кез келген әуе кемесін қабылдай алатын дәрежеде. Ендігі кезек жолаушыларға көрсетілетін қызмет сапасын жақсарту. Жүктердің еркін транзитімен көлік дәлізін қайта құру және оларды жаңғырту мақсатында Қызылорда қаласында жаңа халықаралық терминал салу жоспарланып отыр. Жалпы аумағы 9200 шаршы метр болатын кешен сағатына 250 жолаушы өткізе алады. Жобаның құны 7,5 миллиард теңге шамасында болмақ. Жобаны іске асыру бұлында мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетігі арқылы іске асатын болып айқындалып отыр. Қазіргі уақытта жобаның техникалық экономикалық негіздемесі дайын, концепциясы жасалып, бұған салалық жаңа қорытындылар алынды. 9 жолдың торабында орналасқан Сыр өңірінің транзиттік әлеуеті жыл санап артып келеді. Мәселен, Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізі арқылы 96 миллион тонна жүк тасымалданған, ал темір жол бойындағы тауар айналымы 19 миллион тонна шамасында. Елбасы жолдауынан туындаған транзиттік тасымалдаудан түсетін табысты 5,5 есеге арттыру үшін өңірдің барлық мүмкіндіктері іске қосылады. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебай, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда, хабар 24.